1928 жылы құрылған Талас ауданында бүгінде біршама өзгерістеніп, халықтың мәселелері айтарлықтай шешілген. Ал тазалықта тәртіпте орнаған ауданның орталығы Қаратау қаласы даму жағынан қандай деңгейде? Аталмыш мәселе бойынша қарапайым халық не дейді? Толығырақ ауданның тіршілігімен танысып, жұртшылығымен сұхбаттасқан әріптесім тарқатсын. Қаратау, Жамбыл облысындағы қала, Талас ауданының орталығы. Бүгінде қала дамып, бір қатар өзгерістер енген. Ал ауданның өзгеруімен дамуы тікелей әкімге байланысты. Мұндағы жұртшылық аудан әкімі жөнінде нендей пікірде? Жақсы жағынан білемін, кісінің енді атқарып жатқан істері бар екен. Қаланың тазалығы жағынан, одан кейін қарап өтсеңіздер, егер де қала ішінде мындай үйлердің арасына заборлар қойды. О, ватыр жаңадан бір екі үй салынып жатыр. Қалай ондай бұрын салынбайтын үй салынып жатыр. Үйлер жөндеп жатыр. Көрдіңіз байқаған шығарсыздар. Ана кіре берісте қаланы. Жақсы болып қалды біраз. Енді интернет дұрыс болмағасын іштегі анықтап көре алмайсыңдар. Ұстамайды, бір районда ұстайды, бір районда ұстамайды. Басымнан Билайн, Теле 2-да, Wi-Fi-да жөнді ұстамайды. Мына Таз, Қазтелеком. Жоқ. Сәтті телефон мысалы. Сәтті. Жөнді ұстамайды шыны керек. Оның ақшасын шыны бекер төлеп отыр.